көрермен, біз бағдарламаларымен қарай жалғастырамыз. Екінші қонағымыз да студия төріне келіп жайғасты. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгін бізде қонақта әлеуметтік желіде жұлдыз болып жүрген Қанағат Дауылов. Қош келдіңіз аға. Қалай едіңіз? Көңіл-күйіңіз қалай? Өте керемет. Танысқаным өте қуаныштымын. Шақырғандарыңызға рахмет. Иә, тамаша. Бірден сұрақтан бастасақ, әлеуметтік желіде сіздің Оңтүстік Кореялық әнші Псайдың өлеңін айтып жатқан сәтіңіз тарап кетті, қызу талқыға түсіп жатыр. Жалпы осы туралы айтсаңыз, бұл видео қашан түсірілді, қайда түсірілді? Бұл видео 4-ші наурыз күні түсірілді, шатаспасам, бір досым. Жиын достармен бір жиналып отырған кезде, негізі баяғыдан айтып жүретін мен бұл өлеңді 2019 жылдан бері айтамын. Әлеуметтік желіге салынбаған ол уақыттан бері қалай. Сол кезде айтылды. Сол кезде жаңағыдай достарым біреу түсіріп алып, сонымен кешегіде осы екі күн алдын өзімде ой келді, салып көрейін ба деп, мүмкін салып көремін. Әшейін өзімде просто бір интерес болды, салып көрейін деген. Сөйтіп салып көргем, сонымен азында тұрсам жұлдыз оянып кетіппін. Тамаша. Жалпы өзі қалай айтсам болады, әлеуметтік желіде таралған жұлдыздардың әңгімесі осы ғой, қарапайым адам болып жатып азында тұрсам жұлдыз болдым деген секілді. Жалпы видеодан не қарасақ, сөздерін өте керемет тамаша айтып жатсыз. Негізі корей тілін білесіз ба әлде қалай? Жоқ, корей тілін білмеймін. Бұл өлең 2012-де шықты ғой. Ол кездері телефонның аз кезі, ол жерде DVD диск болатын. Иә. Асылы енді сондай кітаптан тыңдайтын, сол кездері жатталып қалған өлең болды. Былай особо былай корей тілін вообще түсінбеймін. Негізі тілді білмеймін, жай ғана естіп жаттап алғанмын дейсіз ғой. Өте тамаша, соның өзінде бір керемет орындап жатсыз. Енді жатталып қалған ғой. Иә, қараған адам бір қараған. Уақытың өскен ауыз сөйлейді дейді ғой, сол сияқты. Тіл біледі деп ойлап қалдық сізді. Жоқ, осыдан кейін енді үйренемін енді. Міндетті түрде үйренесіз. Міндетті түрде үйренемін. Жалпы бұдан басқа қандай өлеңдер айтасыз? Айтасыз ба жалпы? Иә, негізі қазақша өлеңдер, орысша өлеңдер кейде, осы ағылшынша өлеңдер. Бір тағы видеом бар негізі, оны да салсам мүмкін тағы да тарап кетуі мүмкін. 50 центтің өлеңін айтқаным бар. Тамаша. Оған енді салып қорып жатыр, қандай деңгейге кетіп қалатынымызды білмеймін. Салып көрсеңізші. Мүмкін енді көреміз енді. Ол да тартып кетіп жатса, неге салмасқа деген ғой. Жалпы мына оңтүстік кореялық әнші Псайдың өлеңін айтып жатсыз, жалпы басқа да кореялық әншілердің өлеңін тыңдайсыз ба жалпы? Қалай айтсам болады, кей-поп сол секілді жанрларда. Мен негізі шынымды айтсам, андай қазақ дәстүрінде ұлттық нақышта ұлттық әндер болады ғой, қазақи әндер. Сондай нақышта көп орындаған жақсы көремін өз басым да. Енді бұл жаңағыдай ырғағымен сол ұнағаннан кейін сол жаттандырғаннан кейін айтылатын өлең болып жүр ғой қазір. А бірақ жоқ, мен басқа шетел әнсін тыңдаймын. Тамаша. Енді керемет ән орындап жатырсыз. Ал сіздің негізгі мамандығыңыз қандай? Негізгі мамандығым бір жыл стройка саласында нені дипломды алғанмын. Ал жоғары оқу орнын тәмамдадым туризм спорт саласында. Бірақ қазір екеуімен де мамандық бойынша жұмыс жасамаймын. Қазір қайда жұмыс істейсіз? Мен қазір Сарыағаш ауданы Келес ауданы Келес полиция бөлімінің басқармасында жүргізуші қызмет атқарамын. Тамаша. Яғни әншілікке, шығармашылыққа ешқандай қатысыңыз жоқ? Қатысым жоқ. Кезінде болғам, осыдан бір 5-6 жыл алдын той саласында қызмет еттім. Тойда жүрдіңіз? Иә, триолармен өлең айттым, жеке дара өлең айтып жүрдім. Бізде қазір анау тойларда тараған ғой, топерлік қызмет дейді, музыка өңдеуші. Сол салада біраз жүрдім. Ол саладан кеткенім сол где-то 5-6 жыл болып қалыпты. Неге тастадыңыз ол саланы? Мен білмеймін, алланың қалауы ма, өзім кеткім келді ма, в общем. Әншілік жай ғана хобби ма сонда? Иә, мен үшін сондай болып қалыптасып кетті қазір. Әншілік жай ғана хобби деп. Білмеймін, мен бұл нәрсені болашақта мүмкін осы видеодан кейін мүмкін дальше алып кететіндей мүмкіндік болады, алып кетуге болатын болса алып кетемін. Ал егер де уже не алатын болса,
дәл осылай қалатын болып, осындай жағдайда тұрып қалатын болса, бұл тек қана хобби деп санаймын. Мен өзім негізі бастайынан хобби деп білем. Жұмыс қосымша табыс көзі деген сияқты ғой. Иә. Сондай деп санаймын. Ал негізі қалайсам отыр, жаныңыздың, жүрегіңіздің түкпірінде бар ма осы әнші болсам екен, осы эстрада жұлдызы танымал болсам екен деген бір? Бала кезде арманым болған, негізі. Әнші болсам. Енді былай қарап тұрсаңыз, қазір талант болғанмен танысы жоқтар бар, танысы болғанмен талант жоқтар бар. Сол сияқты ол кезде мысалы қаржылай көмек болған жоқ. Иә. Содан кейін арманымыз кішкене сөніп, соны хобби болып қалған жайы бар ғой. Меніңше қазір қолға алсаңыз жақсы болатын секілді. Әлеуметтік желіде сәл ғана танысы жоқ болса да танымал болып сондай бір деңгейге көтеріліп жатқандар қаншама? Иә, енді сол. Енді сол әлеуметтік желі арқылы болады. Жұмыс істеп көруге біраз. Енді соны кішкене қолға алатын шығармыз. Кеше мысалына видеоңыз тарап кетті. Танымалдылыққа ие болдық. Мыңдаған просмотрлары қаралым жинап жатыр. Енді сол саланы қолға алып, бір әлеуметтік желіге бет бұрсам деген бір сізде өзіңізде бір ой пайда болды ма жалпы? Я сол кешке ойланып қалдым, әжептәуір. Қалай болады екен осы нәрсеге? Бет бұрсам осыған қалай екен? Мүмкін ары қарай алып көрермін деген сияқты. Өзімнің басқа қырымнан көрдім де мен мына нәрсені салған екен ше. Иә. Мен мысалға достарым арасында айтып жүрмін бұл өлеңді. Өзім қалай айтатынымды өзім білемін ғой енді. Иә. Өзім айтып жүрмін, сөйт. Ну, как-то маған обычный күн сияқты. Обычный өлең айтамын мен сол. Ал уже мына нәрседен кейін мен кәдімгідей уже сездім да. Менде өзімде мен басқа да қарым бар екен ғой. Өзім таңғалып отырмын. Осындай да талантым бар екен ғой деп па. Сөйтсем адамдар қонайды екен ғой ол деген сияқты. Ой келді менде кәдімгідей. И иә, болады негізі. Иә, меніңше өте тамаша орындағансыз. Қолға алсаңыз. Сөйтіп айтып отыр. Бір керемет болатын секілді. Обычный сияқты ғой. Бірақ көрген адамдар сөйтіп айтып отыр. Иә, мені керемет орындағансыз. Жалпы бұдан басқа қандай бір сырларыңыз бар? Жігіт деген сегіз қырлы бір сырлы дейді ғой. Қандай қырларыңыз бар тағы? Тепсем темір үзем деген. Сырым жоқ шемесін дейін. Жақсы білесің деген. Түу білесіз қоямын десеңіз. Ал отбасыңыз бұған не деді? Көзқарасы қандай әншілік? Отбасым бұған... Отбасым айтып отырмын қандай? Отбасым көзімше де айтқан мен бұл өлеңді ше. Былай особо былай жаңалық емес. Оларға иә. Иә. Бірақ өлең айтқан жаңалық болмаған мен жаңағы өлең шығып кеткен жаңалық болып тұр ғой жерде. Иә. Қалай қарады ол кісілер? Қарағанда шокта ғой. Түсінбей жатыр ғой әлі. Не болып кетті деп. Ал ол кісілер не деп жатыр сізге? Одан ары дамыт деп жатыр ма әлде? Қоя сал болды, қатты танымал болып кеттің деді ма? Жоқ, қоя салды. Неге олай үйтіп айтпайды? Болып жатса, неге істемеске, жасамасқа? Адамға ой бекерден бекер тумайды ғой. Сол ой істелу керек болғаннан кейін, мысалы сол нәрсе қолынан келетін болғаннан кейін, сол нәрсе ойыңа келеді. Мүмкін бұл да бір бақ шығар, кім біледі не болатынын ары қарай. Көреміз енді бұйырған. Иә, дұрыс айтасыз. Қай жерден қалай, мүмкін басқа қырларыммен шығып кетермін деген сияқты ғой. Иә, мүмкін. Бәрі мүмкін ғой қазір әлеуметтік желіде. Бір ақ сәтте жұлдыз болып кетуге болады, иә? 6 сағаттың ішінде. Көзді жұмдым, аштым. Жұлдызбын дейсіз ғой. Жұлдыз болып кеттік қой, түсінбей қалдық қой. Тамаша. Енді қалай айтсақ болады, бұл әншілікті енді ары қарай жалғастырып көрсем деп жатсыз, осындай сәті келсе жалғастырамын деп жатсыз. Енді қалай айтсақ болады бұны? Басқа да қырларыңызды дамытып, жаңағы өзіңіз жұмысыңызды тастап кетесіз бе әлде қалай болады? Бұл екеуін бірге алып жүрсіз бе әлде? Егер екі кеменің басын ұстаған суға кетеді дейді ғой. Егер енді кез келген нәрседе өзі бір белгі беріледі ғой. Кез келген іске мысалы не жұмыс жасасаңыз да белгі беріледі. Если белгісі болатын болса, бір нәрсенің түбіне жетпей қоймайтын адаммын мен өзім. Сол нәрсенің түбіне жетуге тырысып, бір жақтама болған
қалайтын дұрыс өзім үшін. Яғни бір саланы түбінеген алып бір саланы түбінеген жеткізіп. Өте тамаша. Сон шарықтау шегіне шығып, арғарай тағы да көре беретін не болса да. Енді қандай ғой? Орнын тапсаңыз бол, ең басты орнын таба білсек, соныңыз үлкен бақыт деп ойлаймын. Орны табып тұрған болса, оны неге жасамасқа? Иә, дұрыс айтасыз. Ал жалпы осы әншілік өнер сіздердің отбасыларыңызда тағы бір қалайсың ба, ата-анаңызда, әкеңізден тараған ба, кімнен тараған бұл өнер сізге? Ата-анам негізі әкем өлең айтпайды. Анам кішкене жаңағыдай жас кезінде болады ғой. Иә. Қыз кезінде жаңағыдай гитарамен ән шырқап кішкене ортада деген сияқты. Солайынан өлең айтқаны бар екен. Оны сол өсе келе сұрастырғаннан кейін білдік. Бірақ біздің әулетімізде бұндай әнші болмаған. Өлең айтатын адам болмаған. Менің кейінгі қарындасым бар. Қарындасым тоже өлең айтады. Ән саласында емес, бірақ жаңағыдай ол да тоже хобби. Хобби. Ол қазір университетте оқиды. Бір студент Алматыда. Тамаша. Яғни анаңыздан тараған десек болады, иә? Иә, анамнан тараған десеңіз болады. Ал тамаша. Жалпы отбасын құрғансыз ба? Жоқ, бойдақпын, 98 жылғымын. Деп осы жерде өзіңіз таныстырып, иә, тамаша. Кішігі видеодан кейін сізге бір жазып жатқан. Иә, әлеуметтік желіде қызу талқыға түсіп жатыр. Біреулер енді 98% жақсы пікірлерді оқыдым. Иә. Шыны керек. Одан біреу таныстарым жазып, звондаған адамдар қаншама фонограмма деген сияқты әңгіме болып, білмейтін адамдар жаңағыдай айтады, білмейтін адамдар фонограмма деп ойлайды. Білетіндер жаңағыдай өзінің алғыстарын айтып таң қалып біраз телефон өртеніп кетейін деп біраз уақыт сондай болды. Солай сізге пікір қалдырып, өз ойын жазып, бір қалай десем болады, негатив пікір жазса да, позитив пікір жазса да, оларға қалай қарап жатырсыз? Сіздің ол жазған адамдарға деген көзқарасыңыз қандай болып жатыр жалпы? Пікірлердің қандай пікірі болса да, мен өзіме бір қалыпты қабылдаймын. Не үшін? Себебі әр адамның өз ойы бар ғой. Әр адамның өзінің пікірі бар. Әр адамның сөзіне сөз таласа берсеңіз, о, не деген жігіт болдым деген сияқты. Сол үшін ойлаймын мен, жақсылы болсын, жаманды болсын. Енді дұрыс, біреулер жақсы жағымды көреді, біреулер жаман жағымды көреді деген сияқты. Енді әркімге әр қалай, әркімге бірдей жағы мүмкін емес. Иә, дұрыс айтасыз. Сол сияқты оған еш көңілім түскен емес, өзім жеңіл қабылдаймын ол жағын. Қандай жағдай болсын, пікір жағына келген кезде. Былай үндемей қарап өтіп кету деген нәрсе бар ғой. Иә. Сол нәрсені қолданған дұрыс деп ойлап, өзім сол нәрсені қолданғанмын. Иә, дұрыс айтасыз. Меніңше жаңағындай қандай пікір қалдырса да, ол сіздің видеоңыздың ақпат деді ғой, несін танымалдылығын арттырып көтеріп жатыр. Статистика дейді, ақпат дейді, ой, сенде просмотр қандай болады екен, енді реклама істе, бір нәрсе дейді. Шынын айтсам, ол нәрсені түсінбеймін өзімше. Шыны керек, кәдімгі қарапайым ауылдың баласымыз ғой. Тиктокты мысалға әшейін, чтобы видео көру үшін, бір кісілерді көру үшін деген сияқты ашқан, уақыт өткізу үшін. Былайша қараған кезде әлеуметтік желі бос уақытыңды құр өткізу да негізі. Сол үшін ашылған нәрсе. Ойда жоқ дегенде осындай болып кетті, түсінбей қалатынбыз енді. Сіз бұны бірақ жақсы жағынан пайдаланып кетсеңіз болады ғой, енді сіз осындай блогер болып, тұрақты қолданушысы болып. Мүмкін енді, бірақ блогерлік ерсі көрінеді сияқты маған бәрібір. Өзім сөйтіп ойлаймын енді. Оған дайын емеспін дейсіз ғой. Иә, оған блогерлікке әлі қайда. Меніңше осы бір сәтті пайдаланып қалу керек сияқты. Сіз көрерміз енді. Ондай реклама жасасаңыз да болады, басқа видеолармен танымал болып кетсеңіз де болады меніңше. Иә, біраз негізі мұрағатты ақтарсам, біраз видео шығып, сол видеоларды салсам ба деп ойланып жүрмін. Өте дұрыс, салыңыз. Енді мұрағат бар еді. Біраз Яндекс дискіге сап қойған мұрағат видеоларым бар еді кезінде. Жаңағыдай кез келген нәрсе мынандай
кишигирим ортада пайда болот го негизи. Steam деп барып Steam-ис го. Дұрыс айтасыз. Сондай кезде бир 15 секундты, 45 секундты түсүрүлген видеолор бар еді. Мүмкін сол видеоларды салып көрем деп. Иә, дұрыс айтасыз. Таңыз. Ол жерде қандай өлең айтқаныңыз? Ол әзірше сіздерге жұмбақ болып қалсын. Өзбекше де өлеңдер бар. Мысалы айтылған қазақша өлеңдер бар. Индийский өлең, по-моему, болу керек ішінде. Тамаша. Ну, енді біраз өлең бар ішінде керек айтылған ша. Сондай ортаға барасыз, түсіре салады, болды. Мұрағат болып қалып кетеді. Сондай видеоларым бар, соның бәрін ақтару керек болып тұр енді барып. Иә. Яғни ол өлеңнің сізде тілін білмейсіз, тек ырғағымен. Иә. Ырғағымен. Былай қалай айтылады, сондай жатталынады, болды. Кезінде 2009 жылы ол кезде жаңағы дисктің уақыты еді ғой, DVD диск сатып аласыз, ішіндегі өлеңдердің бәрін ләжі болса бір тыңдап ауыстырып тыңдайсыз, соны жаттап, сол жатталған кезде сол кездегі өлеңдер біраз жаттанып қалып кеткен. Сол кезде бір DVD диск жаттаған кезім бар. Содан бастап өзім сол кезден бастап біле бастадым ғой. Сөйтіп 2012-де осы Сайдың өлеңі шықты. Ерболат Құдайбергенов ағамыз болған каверс деп қазақша нұсқасын шығарды. Сонымен ой дүбірлеп атқан кез еді бұның. Июль, шатаспасам, июнь айында шықты ғой деймін. Июнь айында шықты. Сонымен енді ол кезде биге екенім жоқ шыны керек ол кездері да. Билей алмасақ та, в общем, әйтеуір сөзін жаттап ол жерде мысалға адамға бірінші музыка сөзінен бұрын музыкасы түседі ғой. Музыкасын естисің, музыкасының ырғағы ұнады. Сөйттім да жаңағы уже бір қойдым, екі қойдым, сөйтіп жаттала бастадым ары қарай. Қайырмасы жатталды, қайырмасынан кейін уже куплеті кетті. Сонымен жайлап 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 сонымен жатталып қалған нәрсе дүние болып тұр ғой менде қазір. Өте керемет. Мына сөздеріңізден байқасам айтып қалып жатсыз, ескі әуендерді орындадым, есімде қалып қойған деп. Жаңа бір сөзіңізде қазақша нақыштағы өлеңдер деп жатсыз. Енді жалпы қалай айтсам болады, қандай өлеңдер сіздің жаныңызға жақын? Ескі әуендер ме, әлде жаңадан шығып жатқан әуендерге көзқарасыңыз қандай? Қазір екінің бірі әнші болып жатыр ғой, не деген көп өлең бар, конкуренция толып жатыр. Иә, ескі өлеңдер ескі өлеңдер деп өзіме санаймын. Ескі өлеңдер мен қазіргі өлеңдер ол мүлде былай салыстыруға да келмейді. Ол кездегі өлеңдер басқа, қазіргі өлеңдер басқа, қазір заман талабына сай деген сияқты өзгеріп сол уақытқа қарай неғылып жүр ғой. Бірақ мен жаңағыдай қай уақытта қай кезеңде қандай өлеңдер жарыққа шығып қай өлеңдер көп естіліп қай өлеңдер жарыққа шығып жатыр, сол өлеңдер жаттап қалған. Сол өлеңдер жаттанып қалады, сол жолдардағы өлеңдер деген сияқты. Тамаша. Биыл да мысалға жаңадан шыққан өлеңдер жатталып қалады. Адамдар көп естеді ғой. Сондай өлеңдер жатталып қалады. Лирикаға жақын основной. Жылдам емес баяу әндерді өзім көп тыңдаймын. Махаббат туралы көп тыңдаймын. Айтатын болсам сол Мейрамбек ағаны жастайынан тыңдап өстік. Мейрамбек Беспаев ағамыз да. Сәкен Майғазиев ағаларымыз бар. Дос Мұқасан бар. Мен Дос Мұқасанды мынандай жаста айтқаным ұят шығар. Оның үшін апалар айтатын деген сияқты. Енді сол әншілеріне қарап өстік. Сол әншілердің өлеңін тыңдап өстік, сол әншілер сияқты болсақ деп армандадық, талпындық. Сөйтіп жүрген кезде уже біраз уақыт өтіп кеткен екен. Дұрыс айтасыз. Араға неше жыл салып әлеуметтік желіден шығып қалдық. Өте керемет. Мына уақытқа қарасақ бізге берілген уақыт та өз мәресіне жетіп қапты. Осы тұста сөзді өзіңізге бергім келіп отыр. Көрермендерге айтар тілегіңіз болса, шымкенттіктерге айтар ізгі ықылас тілегіңіз болса, сөз өзіңізде. Рахмет, құрметті көрермендер, сіздерге алғысым шексіз. Осылай танымал болып әлеуметтік желіде
videom şarkıtap jürgeni osu barşa körermendердин аркасы. Колдоолоруңузга рахмет. Рамазан айы куттуу болсун. Отбасыларыңызга амандык, дендериңизге саулык берсин. Силерге жумуштарыңызда творчестволук табыс тилейм. Өтө керемет айттыңыз, рахмет сизге көп-көп осы алтын убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн сизге де алгыс билдиребиз. Я, құрметті көрермен, бізге берілген 2 сағат уақыт осымен өз мәресіне жетті. Ертең дәл осы уақытта отырар телеарнасы қосулы болсын.